Hayırlı gün dostlar. Bugün sizlerge mimoza katbarlı salatı tavukpen jasap körsetemin. Öte dämdi salat. Körünüşü de türü de dem bolatın. Eğer de menin reseptlerim unabatsa, kanalga tirkelip, komment jazıp, koñgırau basmayı unutpañızdar. Bizge kerek zattar. Kaynatılgan kartop, sabiz, tavuk eti kaynatılgan, svekla kaynatılgan, kaynatılgan jumurtka jäne garok kerek. Ұсылардың бәрін түркін өткізіп аламыз. Жетінде қалыпқа салып, форма қаламыз. Түркін өткізіп алдым бәрін. Жұмыртқаны, сәбізді, сөкланы, картопты, етті турап алдым. Тауық етін бірінші. Осындай формаға, пальға қаптап, жұмыртқамыз салып, бетіне майонез себем. Аздап тұз салам. Сосын екінші тауық етін, туралған тауық етін салам. Бір кел қып жайып, бұның бетіне де майонез себеміз. Үстіп кезек-кезек салып отырамыз. Енді үстіне сәбіз саламыз, түйектен өткен. Одан соң тағы да майонез жапшамыз. Сосын картобымыз саламыз. Үстін шамалы басып-басып, бір тегіс қылып. Сосын шамалы түсеуіп. Майонезімізді жағып қайтадан. Garof salamız. Garof tura bir qatarıp salıp şamız. Garof tuku kurzamen almastıruğa da bolat. Sütüp qaytı mayını jağıp şamız. Sosun yen üstüne Сөкіламыз саламыз. Бұл түн көрген кезде сөкіла астына сөтім олады. Сөкілан салдық. Бір қалып тап жайып. Енді бетін тарелкемізді қойып, қалпымыз түн көреміз. Фольганы мен салат оңай түсі үшін қаптадым. Қазір көрістер өте оңай түсет. Түсті міне фольганы осылай аламыз. Түскенде формасы осындай болып тұрады. Кейін сыртын жұмыртқаның ағын бөлек алып қаптап шығатын боламыз. Түркін өткізіп. Жұмыртқаның ағын бөлек алып ағып. Енді соны түркін өткізіп сыртын қаптаймыз. Сонда сырты бірге қаптап қоп көрініп тұратын болады. Сыртына бір келгі осылай түртін өткізіп алдық. Енді жайлап белканың көмегімен реттеп сыртын айналасын реттейімізді. Осылай өздеріңіздің фантазияларыңыз бойынша солға қонаққа бере берсеңіздер болады. Достар, жасап көріңіздер. Өте дәмді салат. Тойымды. Көрінісі де әдемі.